Қазақтың бейнелі өнерінде өшпес із қалдырған суретші Nagymbek Nurmukhamedovtin туғанына бүгін тура 100 жыл толды. Ол 1924 жылы 6 қарашада Баянауыл өлкесінде дүниеге келген. Айтулы датаға орай Қылғаламшебердің Алматыда 26 жыл тұрған үйіне мемориалды тақта орнатылды. Nagymbek Nurmukhamedovtin бейнелі өнерінің жауһар екені бір төбе, ал Ұлы Отан соғысындағы ерлігі ел жадынан өшпейді. Бүгінгі салтанатты іс-шараға жиналғандар суретшінің өнері де, өмірде өскелең ұрпаққа өнеге деп еске алды. Он ушел в 86 году. Әкем 1986 жылы өмірден озды. Оның атына берілген көше бұрыннан бар. Енді бүгін мемориалды тақта ашылып жатыр. Ұлы тұлғалардың есімін ұрпақ санасында мәңгі қалдыру үшін мұндай дүниелер аса қажет деп ойлаймын. Осындай іс-шараны ұйымдастырған үшін еліміздің мәдениет министрлігіне, Алматы қаласы әкімдігіне алғысымды білдіргім келеді. Сондай-ақ Bilhan Kasiev атындағы мемлекеттік өнер мұражайында Қылғаламшеберінің көрмесі өтті. Салтанатты іс-шарада өнер майталмандары сөз сөйледі. Айта кетейін, көрмеге суретшінің 100 жылдығына орай 100 туындысы қойылған. Түрлі тақырыпты қаузайтын картиналардың басым бөлігі осы музейдің өзінде сақталған екен. Nagymbek Nurmukhamedov жалпы Қазақстан көркем сурет өміріне 50-ші жылдар келген кескіндемешілердің буынына жатады. Бұл кісінің шығармашылығының басты ерекшелігі және тақырыптық және жанрлығының кеңдігімен, ауқымдылығымен ерекшеленеді.